Барлықтарыңызға сәлем достар, сендермен бірге Арман Сапиолда. Мен 100%-ға сенімдімін. Барлықтарыңызға WhatsApp-та анда-санда осындай рассылкалар келеді. Бұндай сообщенияны саған кез келген адам жіберуі мүмкін. Адамдар осындай хатты алғаннан кейін оны алады да бүкіл туыстарына, жақындарына бәріне жібере салады. Ей, жігіттер, маған WhatsApp-та новый сообщение келді, қараңдар. Ешқашан олай жасама. Қазіргі таңда мессенджерлер мен әлеуметтік желілер жай ғана мессенджерлер мен әлеуметтік желілер емес. Олар кәдімгідей үлкен бұқаралық ақпарат құралы. Әрине, бұның жақсы жақтары өте көп. Бірақ та кез келген медальдің екі жағы бар екенін біз ұмытпауымыз керек. Біздің заманның ең үлкен проблемасының бірі фейк жаңалықтар, яғни өтірік жаңалықтар. Яғни адамдардың рас пен өтірікті ажырата алмауы. Очередная вирусная рассылка в мессенджерах напугала казахстанцев. Жители Астаны стали жертвами очередной спам-рассылки. Талдықорғанда бала ұрлығы туралы көпе-көрнеу өтірік айтып, жұртты дүрліктіргендер құрықталды. В Караганде объявили охоту на автора лжесообщений о сибирской язве. Пользователь WhatsApp в Костанае получает сообщение об угрозе заразиться СПИДом в кинотеатрах. Опровергли факт массовой гибели детей. Ложную информацию. Жалған ақпарат. Ложная информация. Жалған ақпарат. Жалған ақпарат. Ложная информация. Жалған ақпарат. Жалған болып шықты. Ақпарат өте үлкен қару. Атом бомбасының зардабы кейде ақпараттың зардабының қасында ойнамай қалады. Фейк жаңалықтар бұл өте үлкен проблема. Біздің заманымыздың жаңа эпидемиясы деп айтсақ болады. Жылдың басынан бері Қазақстанда жалған ақпаратты таратудың 46 фактісі тіркелген. Бұны таратқан адамдарды оның ауырлығына байланысты штраф салудан бастап 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айыруы мүмкін. Барлық адамдар жақындарын қауіп-қатерден қорғағысы келеді. Бірақ та шынайы қауіп-қатерден қорғау керек. Егер сен құтырған кісі сияқты кез келген нәрсені бәріне баса аяғы жоқ жібере берсең, онда сенің пайдаңнан қарағанда зияның әлдеқайда көбірек тиеді. Естеріңізде болса, 2015 жылы Алматыда, Наурызбайский районда сел болған болады. Мен және менің ата-анам бәріміз сол Наурызбайский районда тұрамыз. Құдайға шүкір біздің үйімізге дейін сел жеткен жоқ, бірақ та мамамның WhatsApp-ына мына видео келген кезде біраз қорқынышты болды. Егер шынымен де сол уақытта осындай сел болса, біздің үйімізді оп-оңай шайып кетуші еді. Ранним утром многие стали получать по WhatsApp сообщения, якобы от очевидцев ЧС. Стали отправлять тревожное видео. В считанные часы эти кадры попали в поле зрения сотни тысяч людей. Началась паника. Видео әрине өтірік. Қазірдің өзінде YouTube'та кейбір адамдар осы видеоны сол уақыттағы Наурызбайский районда болған сел деп көрсетеді. Биыл наурыз айында Ресейде Кемерово қаласында болған қайғылы оқиғаны есімізге түсірейік. Естеріңізде ме, соның төңірегінде қаншама дезинформация болды. Әуелі оның ішінде 400 адам өртеніп кетті деген ақпарат болған. 170 уже привезли трупов, там погибших внутри около 400 человек, 355, это МЧС передает. Бұл кейіннен бір блогердің таратқан өтірік ақпараты болып шықты. Тағы да бір мысал, бір жыл бұрын Өскеменде WhatsApp-та мынандай өтірік тараған болады. Өскемен жабық қала болады, Семей облыс орталығы болады деген. Осы туралы маған бір әйел WhatsApp-та ерінбей отырып аудиозапис жіберген болатын. Осы видеоға салу үшін аудиозаписті іздеген, бірақ та өш қапты. Әрине бұл да өтірік өсек, бірақ та адамдар бұған да сенді. Бұндай оқиғалар Қазақстанда жетті. Негізінде WhatsApp-та таралатын фейк жаңалықтарды оп-оңай әшкерелеуге болады. Мысалы, мына фотоға қараңыздар. Егер бір минутыңызды қиып, осы фотоны Google арқылы іздесеңіздер, бұның қарапайым водяной клоп екенін білесіздер. Ал енді мына фотоға қарайық. Бұл біздің қазақстандық ата-аналардың WhatsApp-ында өте танымал сурет. Егер управ деген нәрсе Қазақстанда жоқ екені сізге ешқандай күмән тудырмаса, мына өте нашар жасалған фотошопты қалай байқамауға болады? Мына жерде жігіттің басы тіпті шетке шығып кеткен. Дайындалыңдар, мен сендерге қазір кәдімгідей қорқынышты жаңалық айтамын. Индияда осы жылы 20 адамды жалған ақпараттардың кесірінен халық өлтіріп тастаған. Индияда WhatsApp өте танымал мессенджер. Ол жерде 200 миллион адам WhatsApp-қа кіреді. Көздерге елестетіңдер, 200 миллион халықтың арасында қазір қаншама өтірік ақпарат тарап жатыр. Мысалы, мына видео. Индияда өте танымал. Бұл видеода байқаңыздар, балаларыңызды өстіп көшеде ұрлап кетуі мүмкін деген өтірікпен бірге таралған. Видеоның толық нұсқасы емес, видеоның ортасына дейін қиылған бөлігі. Бұл негізінде Пакистандағы бала ұрлықшыларына қарсы түсірілген социальный ролик болатын. Оның ортасына дейінгі бөлігін алғанда өтірік информациямен бірге таратып жүрген. Do you believe that video is real? Yeah, I believe in this video. Халық осындай видеоларды көріп алады да шошынады. Көшедегі кез келген адам олар үшін бір педофил, бала ұрлықшы сияқты болып көрінеді.
халықтың жазасына ұшырағандардың бірі Калу Рам деген жігіт 26 жаста. Оны адамдар ешқандай дәлелдері болмаса да бала ұрлықшысы деп өлтіріп тастаған. Жиырма 7 маусым күні Гуджарат штатына шетелдіктер бала ұрлау үшін келді деген өсектің кесірінен халық 5 адамды өлтірген. Ал ертеңінде тағы да 2 адамды өлтірген. Оларда ешқандай дәлел, ештеңе болған жоқ. Олар алды да жай ғана өлтіре салды. Міне достар, қараңыздар, надандық не нәрсеге әкеп салды. Facebook осы проблемамен күресу үшін WhatsApp-тағы өтірік нәрсеге сенбеуді үйрететін арнайы спектакльдер дайындап жатыр. Олар арнайы автобустарға мініп, халықтың арасын аралайтын болады. Достар, бүгінгі видеода жалған ақпарат туралы біраз зерттеу жүргіздік. Бірақ бұл тақырып өте ауқымды болғандықтан мен бұл видеоны 2 бөлікке бөлуді шештім. Келесі видеода біз болашаққа сапар шегеміз. Болашақта жалған ақпараттың бейнесі қандай болады және адамзат онымен қалай күресетін жоспары бар. Және де жалған ақпаратты әшкерелеудің, яғни факт-чекингтің біраз техникаларын үйренетін боламыз. Сондықтан екінші бөлімді тосыңыздар. Сонымен достар, видеоның қорытындысы, кез келген нәрсеге сенудің қажеті жоқ. Егер сізге сол ақпарат шынымен де керек болса, алдымен оны тексеріп алыңыз. Егер шынымен де халыққа, туыстарыңызға пайдаңызды тигізгіңіз келсе, онда осы видеоны өзіңіздің 10 досыңызға жіберіңіз. Бұл видео шынымен де оларға үлкен пайдасын тигізеді. Туыстарыңызға, достарыңызға бәріне осы видеоны көрсетіңіздер. Ал сіздерге WhatsApp-тан қандай өтірік ақпарат келді? Комментарийға соны жазыңыздар. Бұл менің Instagram-дағы және Facebook-тағы аккаунтым. Тіркеліңіздер, мен сендерді тосам. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Өтірікке сенбеңіздер. Көңіл қатты алаң, емін қалай табам, жете алмадым саған. Қайтемін, тағдыр жолы тарам, бір күн іздеп барам. Жүрсең болды аман, әйтеуір. Сағынамын мен де, сағынасың сен де, көзден жырақ ұзап кеткенде. Үміт үзе көрме, мұңға бата берме, өкпе артып жаным өткенге.